бүгін сенат төрағасының қатысуымен ұлттық мүдде диалог алаңының кезекті отыр сөтті. жиында елдік мүдде жолындағы ортақ мақсат мемлекеттік институттар мен қоғамның күші жайлы түрлі ойлар ортаға салынды бүгінгідей сындарлы сәтте ұлтты біріктіретін ортақ құндылықтарға жет. мәулен Ашымбаев мемлекет башысының бастамасымен елде ауқымды өзгерістер болып жатқанын атап өтті конституцияға енгізілген өзгерістер әділетті қазақстан құру жолындағы маңызды қадам негізгі құндылықтарымызды енді айтатын болсақ ол енді әрине тәуелсіздік еңбекті құрметтеу білімді азаматтарды ә, тәрбиелеу қазіргідай енді ақпараттық тұрғыдан өте бір енді ә, күрделі заманда ә, ортақ құндылықтарды дәріптеу үшін бір ұтымды заманауи тетіктер керек